Сәлем, достар! Көбісіңіздің сұрауыңыз бойынша Joom сайтын тағы да бір айтып өтейін. Бұл жерде бір жақсы жері, барлығы теңгемен айтылған, орысша. Кез келген затыңызды тауып ала аласыз. Және басқа сайттардан қарағанда ешқандай не складқа апарусыз ақ өздеріңіздің тұрғылықты қазпочталарыңызға данныйларыңызды енгізсеңіздер, сол жерге әкеліп береді тегін, доставка тегін. Может, сондықтан қымбат шығар тауарлар. Кез келген тауарларды осы жерден тауып алсаңыздар болады. Мынау бірінші бет домик тұр ғой. Мына поисктан мына көріп тұрғандарыңыздай, қаншама категория бар, соның барлығын басып басып таңдап алсаңыздар болады. Мынау корзинка деген, бұл жерде өзіңіздің ұнатқандарыңызды лайк бассаңыздар, корзинкаға түседі. Мына лайк басқан тауарларыңыз, мысалы, сіздерге ұнатқан тауарларыңыз осы жерден шығып тұрады. Және бұл жерде скидкалар бар, купон бар, оның барлығы, мысалы, сізге кеп тұрады. Мысалы, магазиндер мынау тұрған, бұл өздеріңіздің беттеріңіз болады. Бұл жерге сіздер номеріңізбен тіркеп, ВКонтакте жолымен тіркеп кірсеңіздер болады, Инстаграм жолымен де кірсеңіздер болады. Сол кезде балл береді. Балға сіздер кез келген сол затты тегін сатып алсаңыздар болады. Мына жерде менің заказдарым бар, мен қанша заказ бергенім. Вот, бұның барлығы келген, өзім қолданып көргем. Мынаны, мысалы, мен балға алғам, мына сырғаны. Көріп тұрғандарыңыздай, заказдарым бар келген, келмей қалатын заказ болмайды. Және мына жерге адрестеріңізді, личный информация дегенге адрестеріңізді тіркесеңіздер болады. Өте оңай, ешқандай да перевод жасаудың қажеті жоқ. Қалай тіркейсіз, солай тіркейсіз. Мысалы, сіз, мысалы, мен Жетісай қаласы, Асық ата кентінде тұрамын, Түркістан облысында. Сол жердің неді, қазпочтасының индикациясын ба, қалай атаушы еді, сондайын тіркедім и номерімді, улицама дейін. Сол жерге заттар келеді. Мына жерде Каспи карточкаңызды тіркесеңіздер болады. Мына жерде мен Каспи карточкамды тіркегенмін. Бұл да тіркелу жолы өте оңай. Оплата жасайтын кезде Каспи карточкадан онлайн оплата деген бар тұрады, соны ашып қоясыздар. Сол кезде сіздердің карточкаларыңыздан ақша шешіліп алынады заказ беретін кезіңізде. Мысалы, мына заттардың бәрін мен аламын, маған ұнады деген сияқты қойғанмын. Кейін болашақта аламын деген сияқты, алдағы уақытта. Мына осыны басасыз, алыну өте оңай. Міне, осынша заттар деп тұр, способ доставка бесплатный деп тұр. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, ұзағымен осынша күнде келеді. Адрес доставка, төленетін жолы, сөйленеді, қанша ақшаға кеткені, мына барлығы жазылып тұр. И мынаны бассаңыз да, төлеп ала бересіздер. Joom программаның осы жағы өте оңай, бірақ заттары қымбат. Таобао, Пиндуодуо дейді ғой, оларда арзан деп. Ал бұл да тоже қытайдың сайты, бірақ заттар арзан емес бұл жерде. И теңгеге, нақты теңгеге аударылып тұрады. Сосын бонустар болады. Кез келген заттарыңызды поисктен іздеп тауып алсаңыздар да болады. Ал осы, егер қызық болып жатса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Келесі жолы лайк саны көп болып жатса, комментарийға жазып кетіңіздер, Пиндуодуо сайтын түсіретін боламын.